Ахмет Байтұрсыновтың кіндік қаны тамған Торғай даласы киелі нысандарға, құпияға толы әсем табиғатқа бай өңір. Жері жанға дауы тәнге сая. Бірақ өңірдегі туризмді жандандыру жұмыстары сылбыр. Инфрақұрылым мәселесі ақсап тұр. Сол себепті туризмді табыс көзіне айналдырғысы келетін инвесторлар қаржы салуға асықпайды. Алыстан қарағанда бетін мұз басқандай көрінетін бұл Қаратұз көлі. Жаз сайын бұл жерде демалушылардан тыным жоқ. Облыс орталығынан Нұр-Сұлтан қаласынан келетін туристер емдік қасиеті мол суда шомылғанды ұнатады екен. Қаратұз көлі аумағының айнасы 10 000 шаршы метрді алып жатыр. Кей жерлерде оның тереңдігі 14 метрге дейін барады. Тұз мұнда әркімге қолжетімді. Мысалы, мына тұзды шамалы кептіріп алғаннан кейін кәнігі ас тұз ретінде пайдалануға болады. Тұзды қанша алғанмен оның қайта қалпына келетіндей кереметі бар. Көлдің асты үнемі толқып жатады. Бетіне су жиналған сайын тұзда қалыңдай түседі. Оның қоры 40 миллион тоннадан асады. Бүкіл республикадан қалды, сыртқа экспорттауға да жетеді. 2007 жылы дейін көлден тұз өндірілген, қазір бұл жұмыс тоқтап тұр. Осындай шұңқыр құдықтар, бұның осының бетінде өткенде біз санап, бір жігіттермен кеп санап өттік, соның 17-сі бар. Бұл бір жыл жабылады да, басқа жерден қайтадан ашылады. Астында қысымның несіне қайтадан жаңадан ашылып, осындай құдықтар бар. Ақкөлдің де өзіндік кереметі бар. Мұндағы судың астыңғы жағы ащы, ал үстіңгі жағы тұщы болып келеді. Бетінен ожаумен қалқып, іше беруге болады. Балық қадабай, биыл Ақкөл суға толып, кемерінен асты. Жағалауында бала Ахмет Байтұрсынов жүгірген деседі. 25 шақырым жерде ғалымның кіндік қаны тамған үйі тұр. Екі бөлменің ішінде құнды жәдігерлер жоқ. Ахан осы жерде соңғы рет 1926 жылы болған. Ахметке есімін салған еңбек ол қайтады деп есептеймін. Өйткені бұған келмейтін, келмейтін адам болмайды. Талай жерден келеді. Неге қазір келмей жүр? Біріншіден келмей жүрген себебі бұның жолы нашар. Екіншіден көрсететін ештеңе жоқ. Мынаны кімге көрсетесің? 22 жылы Ахмет 150 жасқа толады. Соған дейін мінекі енді егер мен қазақ деген адам болатын болса, осының өшлерді үйін жөндеп, мынау тұрған жолды жөндесе. Қаратұз көлі мен Ақкөл аудан орталығынан 130 шақырым қашықтықта жатыр. Сол бағыттарға дейінгі жол азабын жұрт айта-айта шаршағанына бірнеше жыл. Әсемді жерлердің табиғатын іске асырғысы келетіндер жоқ емес, бірақ барлығы инфрақұрылымға келіп тіреледі. Ахмет Байтұрсын бауына баратын жолдың біз былтыр сол жолдың бойында орналасқан көпірді күрделі жөндеуден өткізген болатынбыз. Биыл тағы бір көпірге жобалық сметалық құжаттың әзірленуде. Сонымен қатар сол жолдың бойындағы 11 шақырымына біз жобалық сметалық құжатты әзірледік. Ол енді алдағы біздің перспективалық жобаларда. Инвесторлар Қаратұз көлі ыстық су табиғи көзінің басына келушілерге арналған үй демалыс орындарын салуға ниетті. Жергілікті билік оларға жер бөлу мәселесін қарастыру үстінде. Демек Торғай даласының туризм орталығына айналуда бір адым алға басатын күні алыс емес. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.